үндістан иран және қытай азаматтары шілдеден бастап елімізде екі апта визасы жүре алады мұндай жеңілдікті ел үкіметі жасап отыр сегізінші шілдеден бастап үш мемлекет үшін бір жақты визасыз режим енгізілген тәртіп бойынша қазақстанда жүріп тұрған жалпы уақыт 6 ай ішінде күнтізбелік 42 екі күннен аспауы керек ал шартты бұзған жағдайда шетелдіктер әкімшілік жауапкершілікке тартылады бұл шартты бұзу шетелдіктің әкімшілік жауапкершілігін тудырады бұған қоса визасыз режим аясында шетелдік азаматтарға еңбек және өзге де ақы төленетін қызметті жүзеге асыруға тыйым салынады осы мақсаттар үшін қабылдаушы тарап жеке немесе заңды тұлға алдын ала қазақстан республикасында жұмыс істеуге тиісті рұқсатты және визаны рәсімдеу қажет айта кеткен жөн егер шетел азаматтар жоғарыда айтылған талаптарды бұзса 10 айлық есептік көрсеткіштен 25 айлық тәулікке дейін қамалуы мүмкін Ә, және сондай ақ бес жыл қазақстанға кіруіне тыйым салынады